Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Сәлем, достар! Бүгін сіздер Мони Онлайн каналындасыздар. Өткен жолы тағы да бір тегін интернет туралы видео түсірген едім. Қазір тағы да бір тегін интернет, Sky VPN деген. Бұл тек қана Билайн номерімен, актив номермен істелінеді. Қазір көрсетемін, білесіздер, иә? Сосын бұда мегабайт болады. Мегабайттарды видео жинап, задание орындап жинауға болады. Connect дегенді басасыздар. Егер де disconnect болғанда, ол қосылды деген сөз. Қазір қосылады. Міне, қосылды. Міне, енді Ютубқа көрсетейін. Міне, төбеде кілттің суреті шығып тұр ғой, сол кезде қосылды деген сөз. Қазір Ютубқа кіріп көреміз. Шетелде жақсы ұстайтын жерде, міне, 4G ұстау керек. Бастысы, телефон H плюске дейін ғана баратын болса, H плюс болады. Егер H плюс ұстап тұрып 4G